Инстаграм алгоритміне қалай түсеміз? Reels алгоритміне қалай түсеміз? Қалай миллиондаған просмотр арқылы оқырман алып келеміз, өнімімізбен қызметімізді қалай сатамыз? Қалай масштабқа шығамыз деген сұрақ көпшіліктің көкейінде жүр. Біреу бір дүниені жасап жатады да, сіз соны тура солай қайталайсыз. Бірақ продажа жоқ. Вроде подписчик келіп жатыр, вроде просмотр болып жатыр, бірақ сатылым жоқ. Осы сұрақ көбінің көкейінде. Ол жерде мен ең бірінші айтамын, сіздің мақсатыңызда. Бұл Инстаграм, яғни әлеуметтік желіге келмес бұрын сіз четкий мақсат қоюыңыз керек. Сізге тек қана подписчик керек па, жеке бренд осы подписчигіңіз арқылы просто қалыптастырып пайдалы дүние халыққа берем дейсіз ба, жоқ өнім қызмет сатам дейсіз ба? Вот көпшілікке келген кезде әрине бір дүние сатып табыс тапқысы келеді. Кейбір өте аз жағдайда болады, маған мен өзімнің бар мүмкіншілігімді Инстаграмға пайдалы болғым келеді деген адамдар болады. Бірақ көбінде сұрай келген кезде мен табыс тапқым келеді дейді. Міне, егер сіздікі табыс табу болса, о бастан сіздің стратегияңыз мықты болу керек. Әрбір жасалған контент планыңызда, әрбір рилс түсіресіз ғой, сода мықты воронка тұру керек. Вроде бір адамның істеп жатқанын істейсіз, сіз соны қайталайсыз, бірақ еш нәрсе жоқ. Себеп воронканың жоқтығында. Міне, енді осы жерден бастап құрайық. Воронка деген не, стратегия деген не, қандай мақсат қоямыз? Мақсатыңыз өнім мен қызмет сату. Негізгі қойған. Ал енді отырып стратегияңызды жазамыз. Қалай біз трафик тартамыз? Қандай әлеуметтік желілерді қосамыз? Воронканың қай түріне? Жандай актуальный арқылы ма? Автоворонка қосып қоямыз ба? Қаншалықты менеджеріңіз бар? Қай өнім сізде көп? Қайсыған қаншалықты акцент қоямыз, Осындай или қызметіңіз. Курс сатып жатырсыз, басқа дүние сатып жатырсыз да, осының барлығын жүйелі түрде қайсы дүниеге жақсы ақша алып келеді, жақсы табыс алып келеді, сіздің қолыңыздан жақсы келеді, мыналар қосымша сұранысқа байланысты деп жіктейсіз. Мыналар жаңағыдай менің мықты табыс алып келетін дүние, акцент осыған қою керек, воронканы сәйкесінше осыған құру керек деген сияқты сізде изначально басынан бастап сіз осы дүниенің барлығын дұрыстап жасауыңыз қажет. Егер яғни сыртындағы біреудің істеп жүргенін қайталап, бірақ ішкі кухнясын сіз білмейсіз ғой. Олардың жаңағыдай ішкі өздерінің маркетинг саласындағы жасап отырған тактикаларын білмейсіз. Вот көпшіліктің қатесі тактиканы білмеуде. Енді хорошо, стратегия құрдыңыз, яғни мынандай дүниелерімді сатамын, мынандай рилс контент план, стратегияға байланысты контент план жасадыңыздар, мынандай рилс тақырыптарын примерно сюжет бойынша, жандай эпизодтар бойынша елестеттіңіздер. Воронка құрдыңыздар, чат-бот. Хорошо. Дальше біз рилс алгоритмі қалай? Сол біздің жасаған осы дүниеміздің барлығын сату, бұл стратегияны қолдана отырып, рилсқа көрсете білу. Қалай біз рилстың алгоритміне түсеміз? 2-4 секунд уақыттарыңыз бар. Рилс алгоритміне ену үшін. Ол ең бірінші осыны қазіргі сіздер мені көріп отырсыздар, видео арқылы видеомыз ұстап қалу керек 2-4 секундта, және сөз арқылы 2-4 секундта сіздің сөзіңіз ұстап қалу керек. И видео, и сөз. Осы жерде біз қараңыздар, видео дегенде 2-4 секундта қозғалатын видео деп барлығын олайды айтпаймын. Әрине ерекше контент, ерекше кадр көрсеңіз, сіз өзіңізді сақ тоқтайсыз ғой. Болмаса құлағыңызбен ерекше бір дүниені ести қалсаңыз тоқтай қаласыз. Міне, бұл жерде хоть говорящая голова, рилстың түрлі форматы бар, түсіретін түрлі форматы. Өте көп. Вот соның әрқайсысында и кадрмен, и сөзбен ұстап қалатын болсаңыз адамды, вот ары қарай не істейді? Рилс алгоритміне еніп, ары қарай айтатын дүниеңіз мәнді, мағыналы және тақырып ашатындай болса, все, ол кетеді. Яғни басында 2-4 секундта хук арқылы не істедіңіз? Адамды ұстап алдыңыз. Сөзбен болсын, видеомен болсын. Ары қарай уже поэтапно заголовок дейді, жаңа хук арқылы ұстап алдық, одан кейін под заголовок ақырын алып кетеміз адамдарға. Сюжетін сценарийін жазамыз, сөйтіп оны аяқтаймыз. Аяқтаған кезде міндетті түрде адамдарға тіркел, мына дүниені ал, бюрokraймен біз айтып отыруымыз керек көбінесе да. Тіркеліп алыңыз, комментарийға плюс қалдыңыз, ананы жасаңыз, мынаны жасаңыз, ондай дүниені айтып отырмасаңыз тағы да болмайды. Яғни рилсқа біз бір рилс жасар кезде, рилс алгоритміне түсер кезде бастапқы 2-4 секундты мән береміз, ары қарай мықты жүйелі түрде сценарий жазамыз, ерекше болу керек. Сіз біреулердің қайталаған емес, сіз өзіңіз ойдан креативный ерекше дүние болу керек, ерекше әңгіме айтылу керек. Сонымен не істейміз? Ерекше формат, ерекше дүние жасай білуіңіз қажет. Бұл жерде креатив өте маңызды. Сонымен қараңыздар, енді рилстың, мысалы, әркім әр уақытта салады. Рилстың атуы. Желательно адамдар қай уақытта? Кешкі уақытта, кешкі мезгілде сағат 7-тен кейін, 6:30-нан кейін, жұмыстан кейін демалып не қарайды? Инстаграм қарайды. Осы уақыттарда түннің бір уағында тұрып салып, болмаса таңертең ерте қиын ақпараттар беретін рилстар салуға тырысыңыздар. Сосын камераның качествосы, сосын дауысыңыз, қазіргі айтылып жатқан
жатқан ар жағындағы шум гам болмаса музыка деген дүниелердің барлығына баланс ұстау керек, тыныштық болу және жарық. Сіздің фоныңыз, сіздің кадрыңыз барлығы четко көрініп тұру керек та. Осының барлығын мысалға кей жағдайда андай көп адамдар бар, прям алып тамақты ғана түсіре саласыздар, болмаса басқа дүниелер. Бір дүние ерекше дүниемен рилстыңыздың атқанын қала салыңыз. Хорошо, тамақтың өзін түсіріп жатқанда кадрыңыз, ракурсыңыз, фокусыңыз барлығы әдемі болу керек. Осы дүниенің барлығына мән беріңіздер. Қазір дамыған заман, бұрынғыдай камераны алып, түсіре салып, оны салған рилс алгоритміне қинасаңыз да өтпейді. Сосын тағы да бір лайфхак, рилс шығарғаннан кейін желательно не істейміз? WhatsApp чаттарға таратасыз. Рилстың беті көрініп тұрады, тақырыбы көрініп тұрады, и WhatsApp чаттарға сағылдап тұрады жүрген кезде не істейді? Рилс ойлайды, бұл деген репост жасап жатыр екен дейді. Ана тақырыбыңыз атып тұрған обложкаңыз керемет болса, оны адамдар WhatsApp чатта тірі адамдар отырады. Не істейді? Көреді. Кіріп көрген кезде ақырен алгоритм ене бастайды. Ең бірінші сіздің өзіңіздің оқырмандарыңызға көрсетеді. Сондықтан өзіңіздің оқырмандарыңызға гиф, боттан, мынадан жинап алған адамдарға оятуға қарағанда нөлден парақша бастай салған қазір жеңіл. Енді қысқа нұсқа айттым. Сіздердің жебе проектіға келіп жатсаңыздар, нөлден бастап біз рилс жаңағы стратегия құруымыз бар, полностью аккаунттарымыз оформлениясы бар, ары қарай сторис түсіруіміз, плавно рилстарға өтеміз. Міне осының барлығы монтаж, содан кейін сату, автоворонкаға дейін үйренесіздер. Жебе проектісіне жазу үшін төменгі менеджерға өтіңіздер. Толық ақпарат төмендегі сілтемеде. Пайдалы ақпараттарды бірақ осы YouTube каналға да салып отырамын.